8 наурыз халықаралық әйелдер күні қарсаңында қалалық әкімдіктің акт залында шаһардың белсенді нәзік арулары жиылды. Қыз-келіншектерді қала әкімі Марат Тасмағамбетовтың атынан орынбасары Евгений Глотов құттықтады. Осы бір тамаша көктем мейрамы жақсылықтың, әдеміліктің белгісі болып табылады. Болашақ ұрпақтың тәрбиесі, отбасының береке бірлігі сіздердің арқаларыңыз. Шараға қаланың іскер әйелдері, шенді полицей мен спортшы қыздар қатысты. Басты себеп 8 наурыз мейрамы. Айтулы күннің қарсаңында қала әкімі атынан оларға алғыс хаттар мен кәде сыйлар табысталды. Біздің облыста қыздар жекпе-жектің түр-түрімен айналысады. Арулар ерлермен қатар спортта белсенділік танытады. Жарыстарда жүлделі орындарға ие болып жатады. Жиында көп балалы аналарды назардан тыс қалған жоқ. Ольга Скучас 6 баланы тәрбиелеп өсіріп келеді. Шарада оған күміс алқа табысталды. Родить это одно, а воспитать совсем другое. Балаға өмір сыйлау оңай, ал тәрбие беру қиын. Мен әр балаға аналық махаббатымды бөлем. Нәтижесінде балғындармен қамқоршы болып өседі.